Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге жаңғақтың қандай пайдасы бар екені туралы айтатын боламын. Видеоны соңына дейін қараңыз. Қазан айының соңына қарай пісіп жетіле бастайтын жемістің бірі грек жаңғағы. Ғалымдардың пікірінше күнделікті рационға жер жаңғақ, кешью және бразилиялық жаңғақтарды қосу арқылы жүрек дертіне шалдығу қаупін 30% төмендетуге болады. Жаңғақ бүйректі қуаттандырып, өкпені тазалап, ішекті дым қалдындырады және дене әлсіздігіне, бел сыздап ауырғанда, бас айналып, құлақ шыңылдағанда да пайдалы. Ол үшін жаңғақ дәнінен 600 грамм, қара бұршақтан 300 грамм талқандап, балға араластырып, күніне 2 рет ішеді. Қазіргідей күн суыта бастаған кезде балалардың тамағы жыбырлап жөтелетіні бар. Осындайда жаңғақтан дәрі жасап жіберсеңіз жақсы. 500 грамм ұнтақталған грек жаңғағының дәні мен 300 грамм бал, 100 грамм алоэ мен 4 лимонның шырынын сығу қажет. Осыларды жақсылап араластырып, күніне 3 рет тамақтан жарты сағат бұрын балаға шай қасықпен беріп тұрсаңыз, жөтелді қуады, бронхиттің бетін қайтарады. Сонымен қоса ағзаны жаулаған суықтан да арылады. Мамандардың айтуы бойынша жаңғақ дәнінің құрамында 55-70% май, 18-20% белок, 5-6 көмірсутегі, В1 витамині мен А провитамині бар. Одан бөлек 1000-1200 микрограмм С витамині болады. Жаңғақтың суықтаудан болатын кеселдерді келмеске қуатыны осы витаминдердің арқасында. Жаңғақ ми қызметін күшейтетін қасиетке ие. Күнде таңертең аш қарынға 1-2 дана жаңғақ жеп жүрген адам алғыр, зейінді болады дейді. Грек жаңғағының майын қабынуға қарсы, жүректің ишемиялық ауруларына, тіпті қатерлі ісікке қарсы қолдануға болады. Ағзаны қалпына келтіруден алдын ала жан салмайтын бұл майды көптеген операциялар мен дерттерден кейін қолданса тіпті керемет. Терідегі алуан түрлі жара, күйік, тартылып, қабықтан да жай жүрген үлкен жаралар мен терінің жарылуы кезінде де жаңғақты езіп, майын жағуға болады. Негізі жаңғақтың өзі ғана емес, жапырағы, жас тамыры, тіпті дән арасын бөліп тұрған жұқа қабырғасы да денсаулыққа өте пайдалы. Дегенмен осының бәрі де балмен араластырып жегенге жетпейді. Достар, осы видео ұнаса лайк басып, тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Қазақша каналға үлес қосып, өз қолдауларыңызды беріп кетулеріңізді сұраймын. Рахмет сіздерге.